Номері 12-ші дәріс. Тақырыбы: ақпараттарды енгізу, шығаруды ұйымдастыру жоспары, дербес компьютер интерфейстері, параллельді интерфейстер, тізбекті интерфейстер. Дербес компьютер интерфейстері: сыртқы құрылғылардан электронды есептеуіш машинасына ақпаратты жіберу, енгізу операциясы, ал EM-нен сыртқы құрылғыларға жіберу, шығару операциясы деп атайды. Жалпы жағдайда екі құрылғы арасында мәліметтерді алмастыруды ұйымдастыру және жүргізу үшін арнайы құралдар қажет. Арнайы басқарушы сигналдар және олардың тізбегі, түйіндестіру құрылғысы, байланысу жолы, алмастыруды жүзеге асыратын бағдарлама. Ақпараттарды алмастыруды жүзеге асыру үшін қолданылатын барлық бұл кешен, жол мен шина, сигналдар, электрондық сұлбалар, алгоритмдер және бағдарламалар интерфейс деп аталады. Қосылатын құрылғылар түріне қарай EM-нің ішкі интерфейсі, мысалы жүйелік шина, магниттік диск жинақтаушысы интерфейсі. Дербес компьютер жүйелік блок ішіндегі элементтерді түйіндестіру үшін қолданылады. Енгізу шығару интерфейсі әртүрлі құрылғыларды жүйелік блокпен түйіндестіру үшін қолданылады. Машина аралық алмасу интерфейсі әртүрлі дербес компьютерларды түйіндестіру үшін, мысалы, есептеу желісі. Адам-машина интерфейсі адам мен EM арасында ақпарат алмасу үшін қолданылады. Әрбір интерфейс үшін арнайы аппараттық кешеннің болуымен сипатталады. Бұл аппараттық кешенді қолдану сипаттамасы алмасу технологиясымен орнатылған ресми тәртіппен осы интерфейстің идеологиясымен қатынасу қаттамасымен анықталады. Егер интерфейс жіберілетін ақпараттық бірліктердің барлық разрядтарымен бір мезгілде алмасуды қамтамасыз ететін болса, онда ол параллельді интерфейс деп атайды. EM-нің ішкі интерфейсі параллельді немесе тізбекті параллельді істелінеді. Машина аралық алмасу интерфейсі тізбекті болады. Себебі ақпарат алмасу бір бит бойынша тізбекті жүргізіледі. Параллельді және тізбекті параллельді интерфейс үшін қатынасушылар көп талшықты интерфейсті кабельмен байланысады. Тізбектік интерфейсте қатынасушылар 1-2 сымды байланыс линиясымен, жарық өткізгішпен, коаксиалды кабельмен, радио арнамен байланысады. Енгізу шығару интерфейсінде алмасуда қолданылатын бағдарламалық техникалық құралдарға байланысты екі деңгейге физикалық және логикалық болып бөлінеді. Бұл деңгейлер мына келесі суретте көрсетілген. Логикалық деңгейге жоғарғы деңгейлі алгоритмдік тілдер, енгізу шығару драйверлері, операциялық жүйе үзілістері кіреді. Физикалық деңгейлерге BIOS, IN және OUT командалары көмегімен енгізу шығару порттары арқылы алмасу жатады. Олар ары қарай перифериялық құрылғылармен байланысады. Екінші, параллельді интерфейстер. EM мен сыртқы құрылғы немесе екі EM-нің бір-бірімен байланысы үш режимде ұйымдастырылады: симплексті, жартылай дуплексті және дуплексті. Симплексті режимде деректерді жіберу тек қана бір бағытта жүреді. Біреуі береді, екіншісі қабылдайды. Мұны ұйымдастыру үшін бір EM-нің жібергіші басқа EM-нің қабылдағышымен екі сымды байланыс линиясымен байланысады. Жартылай дуплексті режимде деректер алмасуы кезекпенен екі бағытта орындауға болады. Әрбір уақыт мезетінде жіберу тек қана бір бағытта жүруі мүмкін. Біреуі береді, екіншісі қабылдайды. Жіберу бітпейінше қабылдаушы жіберушіге ештеңе хабарлай алмауы мүмкін. Жіберуді бітірген бойда жіберуші EM қабылдаушыға қабылдауға көшемін деген арнайы сигналды жібереді. Одан кейін олар рольдерімен алмасады. Мұны ұйымдастыру үшін әрбір EM-де жіберуші шығысынан қабылдаушы кірісіне және керісінше байланыс линиясын ауыстыратын арнайы коммутациялық құрылғыны не саны көп сымды байланыс линиясын қолдануға болады. Дуплексті режимде жіберу мен қабылдауды бір мезгілде екі қарама-қарсы бағытта жүргізе алады. Мұны ұйымдастыру үшін аппараттық құралдар қарама-қарсы бағытта бір мезгілде ақпаратты жіберу мүмкіндігімен қамтамасыз етуі қажет.
интерфейстің берілген режимде байланысты қамтамасыз ететін тәсілі қаттама деп аталады. Тізбекті интерфейстер. Интерфейстерде деректермен алмасуда процессордың қатысу дәрежесіне байланысты алмасуды басқаруда үш тәсіл қолдануға болады. Сканерлеу режимі, асинхронды алмасу, синхронды алмасу, жадқа тікелей қолжетімділік. EM-нің ішкі интерфейсі үшін сканерлеу режимі процессордың перифериялық құрылғылардан сауалнама жүргізуін қарастырады. Оның алмасуға дайындығы, егер дайын болмаса, онда сауалнама жалғасады. Күрделі тез әрекеттесетін процессор аппаратурасын тиімді жүктеуде деректерді алып жіберу операциясы логикалық өте қарапайым. Осының қорытындысында сканерлеу режимде есептеу машинасының өнімділігі кемейді. Сонымен қатар деректер блогын алып жіберуде әрбір жіберілетін деректер бірлігі байт сөз үшін едәуір көп команда орындауға тура келеді. Деректерді буферлеу, форматтарды түрлендіру, жіберілген деректер санын есептеу, жадта адрестер құру және тағы басқа қамтамасыз ету командалары. Сканерлеу режимі алмасуға дайындықты оңайлатады, бірақ кемшілігі бар. Процессор үнемі іске қосылған және басқа жұмысты орындай алмайды. Перифериялық құрылғылардың тез әрекеттесуі жоғары болғанда процессор деректер алмасуын ұйымдастыруға үлгермейді. Синхронды режимде процессор алмасуды ұйымдастыруда негізгі рөлін атқарады, бірақ сканерлеу режимінен айырмашылығы құрылғы дайындығын күтпейді, басқа жұмысты орындайды. Онда қажеттілік туған кезде сыртқы құрылғы сәйкес үзіліс арқылы процессор көңілін өзіне аударады. Деректер блогын тез енгізу, шығару және процессорды енгізу, шығару операцияларын басқарудан босату үшін жадқа тікелей қолжетімділік қолданылады. Жадқа тікелей қолжетімділік деп негізгі жад пен сыртқы құрылғы арасында деректерді жіберу мен байланыс орнатуды процессордан дербес қамтамасыз ететін деректер алмасу тәсілін айтады. Жадқа тікелей қолжетімділік режимінде алмасу алдында процессор көмегімен бағдарламалатын арнайы құрылғы жадқа тікелей қолжетімді контроллер қолданылады. Оған негізгі жад адрестермен жіберілетін деректер саны беріледі. Одан кейін процессор жадқа тікелей қолжетімді контроллерге жұмыс істеуге рұқсат беріп, одан ажырайды және алмасу біткенше дейін басқа жұмыс істейді. Алмасу біткен туралы контроллер процессорге хабарлайды. Алмасуды контроллер жүргізеді. Жадқа тікелей қолжетімділік процессорды енгізу шығару операцияларын басқарудан босатады. Негізгі жад пен сыртқы құрылғы арасында деректермен алмасу бағдарламасын процессормен орындау параллелді уақытта жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Деректермен алмасу негізгі жад пен сыртқы құрылғылардың тек қана өткізу қабілеттілігімен шектелген жылдамдықпен жүргізеді. Жадқа тікелей қолжетімділік режимінде жұмыс істеуде жадқа тікелей қолжетімді контроллер келесі функцияларды орындайды. Сыртқы құрылғыдан жадқа тікелей қолжетімділікке сұранысты қабылдайды. Микропроцессорға жүйелік магистрал шинасын емдеуге сұранысты құрады. Микропроцессордың емдену күйіне кіруін растайтын сигналды қабылдайды. Жадқа тікелей қолжетімділік циклін орындау басталғаны туралы сыртқы құрылғыға хабарлайтын сигналды қалыптастырады. Алмасуға арналған негізгі жад ұяшығы адресін жүйелік магистрал адресі шинасына береді. Деректермен алмасуды басқаруды қамтамасыз ететін сигналдарды өндіреді. Жадқа тікелей қолжетімділік аяқталғаннан кейін не жадқа тікелей қолжетімділік циклін қайталауды ұйымдастырады, не оған сұраныстарды ала отырып жадқа тікелей қолжетімділік режимін тоқтатады. Жадқа тікелей қолжетімділік циклдері тізбекте орналасқан жад ұяшықтарымен орындалады. Сондықтан жадқа тікелей қолжетімділік контроллерінде жіберілген байт санының санаушы болады. Қорытындылай келе, бұл дәрісте ақпараттарды енгізу, шығаруды ұйымдастыру кезінде қолданылатын
дербес компьютердің интерфейсі туралы түсінік және олардың түрлері туралы айтылды. Дербес компьютер мен сыртқы құрылғы немесе екі дербес компьютердің арасындағы байланысты ұйымдастыруда қолданылатын параллелді интерфейстер режимдерінің түрлері және олардың қызметтері туралы айтылды. Сондай-ақ, процессордың қатысу дәрежесіне байланысты алмасуды басқаруда қолданылатын тізбекті интерфейстердің тәсілдері туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.